Шығыстағы Алтай қаласының қоқыс басып бара тұрғындардың айтуынша тұрмыстық қалдықтар қыс бойы шығарылмаған. Қазір әрбір контейнердің қасында тау болып үйіліп жатыр. Енді күн жылынғанда қар сумен бірге жан-жаққа жайылуы мүмкін. Ал осы салаға жауапты мамандар қатты аяз бен қардың қалыңдығынан коммуналдық қызметтің жұмысы тұралап қалғанын айтады. Оған қоса техниканың көбі ескі. Білмеймін, қоқсық міне қыстай не себепті шығарылмай жатқан, қардың қалыңдығы ма, жоқ фермалардың жетіспеушілігі ма, түсінбедік, ешкім келмеді, шығармады. Қыстай осында жатыр, міне мына қардың асты полностью мусор болып жатыр. Задержка была связана с сильным морозом. Қоқыстың уақытылы шығарылмай жатқанын білеміз. Бізде 40 градусқа дейін аяз болды. Арнайы техника 30 градусын соң жүрмей қалады. Қарда тоқтаусыз жауды. Бірақ оған қарамастан соңғы бір аптада жұмыс қайта жанданды.